ең алдымен кеше ғана өткен елбасының қатысымен жасатан отан жастар қанатының екінші сезіндегі елбасының берген маңызды мәселелер маңызды тапсырмаларын орындау барысында бүгін үкіметтің өм... жедел түрде кеңейтілген отырысын жедел түрде өткізіп отырғаныңыз үшін алғысымызды білдіреміз өйткені өздеріңіз білесіздер сол съезде тек қана осы жас отан жастар қанатының мүшелеріне ғана айтылған жоқ, айтыл, ө, көптеген мәселелердің бәрі бұл негізінен жалпы қазақстан жастарының форумына айналды деп айтуға болады өйткені онда өтеге, өте көптеген күрделі маңызды мәселелер көтерілген болатын сол себептен де осы бағытта ы бір екі мәселені айтуға рұқсат етіңіздер біріншіден өздеріңіз байқағандай елбасы өзінің баяндамасында әрбір саланың өкіліне арнайы тоқталып сол салаға байланысты мәселелерге айтып өтті яғни бұл деген сөз і ә, сол елбасының ә, берген баяндамадағы тапсырмалары тек қана жас отанға байланысты емес бүткіл жастарға қазақстанның бүткіл жастарына байланысты деген сөз сол себептен де осы жұмысқа тек қана ә, бір саланың ғана өкілдері емес барлық саланың өкілдері қатыстырылуы керек жаңа бақытжан тұрсынұлы өзінің сөзінде де айтып өтті бұл жалғыз осы ә, білім және ғылым министрлігінің көңеміндегі жұмыс емес бұл ә, осы ә, үкіметтің барлық ә, саллары салалары әрі де жергілікті басқару органдарының жұмысы өйткені біз тек қана оқушылар мен студенттермен ғана шектеліп қоймауымыз керек өйткені бізде ауыл жастары да бар жұмыс жастар да бар жаңа ә, жаңағы спортсмендеріміз де бар әскери жастарымыз да бар осы жастардың ә, бәрі де қамтылуы қажет сол себептен бұл елбасымыздың біздің бәріміздің алдымызға қойып отырған ә, ортақ ә, талабы деп түсінуіміз керек екінші айтылатын мәселе ә елбасы өзінің баяндамасында і ә, елде әзірленіп жатырған бағдарламалардың барлығы да ә, жастарға арналған жастардың өздерінің қатысуымен дайындалу дайындалуы тиіс деп айтып өтті мысалы баяндамасында ы ә, мынау жұмыспен қамту екі мың жиырмасыншы жылға дейін жұмыспен қамту бағдарламасына өзгерістер енгізу бизнестің жол картасына байланысты өзгерістер енгізу және де мына ә, веб портал арқылы жастарға арналған ә, жұмыспен орналастыру биржасын құру мәселелері және де басқа да көптеген мәселелер ұсын ұытар айтылды осыны дайындау барысында серік ниғметұлы мен сұрар едім ә, осы мәселелер өзгеріс дайындау барысында жастардың өзін шақырып солардың ой пікірін білсе деп ә, өйткені ә, кейіннен ол өзгерістің бәрі жүрмей жатса онда ә, тапсырманың орындалмай қалғандығы болып есептеліп қалады оның үстіне де ә, мынау жаңадан құрылған комитет жастар комитеті білім және ғылым министрлігінің қарамағындағы ә, біз өз тарапымыздан оған ә, ат салсамыз осы жастардың ойын бөлісетін көп деген мына пікірсайыс алаңдары ашылса деді яғни мына дискуссионный площадка дейді ғой сондай алаңдар көбірек ашылса онда сол жастардың айтылып отырған бүгін, бүгінгі күнгі мәселесін біз жиі еститін болатын едік үшінші тағы бір мәселе қазір мына ербол тұрмаханұлының бастамасыменен ы жұмыс тобы құрылып мына жастардың жаңа саясатының жаңа концепциясы дайындалып жатыр және де сол жастар ісі жөніндегі заңға ы заң қабылдау мәселесі жүріп жатыр оған енді бәрі де қатысып отыр біздің жастар жас жастар қанатының мүшелері де осыған атсалысып отыр енді осында бір ұсыныс ыыы өткен съездегі елбасының айтылған тапсырмалары айтылған ұсыныстары осы концепция менен заңның қабылдалар кезінде соның ішінде өзінің шешімін тапса деп ойлаймыз